12 жасқа толған балаларға арналған. Қан майданның жүректе жарасы бар, қайғысы мен зілі бар, наласы бар. Арамызда жүретін алшаң басып, ардагерлер азайып барасыңдар. Я, жеңіс күнін жыл сайын асыға күткенімізбен арамыздағы ардагерлер күн санап кеміп барады. Десек те, қан майданда етігімен қан кешіп, ел үшін, елдік үшін күрескен, еліне аман оралған жауынгер аталарымыз бар. Солардың бірі қазалылық Қабақ Смағұл. Қабақ ақсақал биыл 100 жасқа толды. Қарт майдангер көздің көруі, құлақтың естуі, аяқтың жүруі қиындады десе де, сырт көзге сырым бермеген. Бір кездері сап түзеген сарбаз, бүгінде ақылман абызға айналған. Оқ бұрап, отқа оранған, қанға бөгіп күңіренген ұрыс таласы. Сұрапыл кездің сұмдығын татқан қарт сарбаз сұрланып отыр екен. Айтпегенде, дәрбі қиғаш дәуірдің қиындықтарына қарша дайынан қайралды емес пе? Бәкене бойлы бұл болмыс иесі ашаршылықтың нәубетін, соғыстың зұлматын жүрек тезінен өткізген. Содан болар, ғұмыр дариясында ата ғабыройдан, мақтау сөзден бойын аулақ ұстапты. Айтар тұста ойын бүкпейді, сөзім бұрмайды. Тік мінезімен ешкімнің алдында да тайсалмады. Ашаршылықты да көрдік. Иә. Aştan, sonunda ben tüvünden 2,5 gün besin ala geliyordum, balıyordum. Eğendir gibi yerip param, sonra kol kabul etmem. Bir ülke, zügüt, bir gün, yazı gümüşün altında alıp baş gün. Aşaçılık deyken sallanı sıram. Kazakistan'da da bir mahal var iken, aştan ölüyen adamın molası yok demek. Sonra içip kuşup kütkesin dedi. Kim gömüldü bunu? Şimdi gömüldü. Allah'ın emriyle bulut verdi. Қару асынған майдангердің құжаттарына үңілдік. Сарғайған суреті, өмір баяны және президенттен келген құттықтау хаттары бар екен. Қабақ ата өткен күннің қиын шақтарын күңіреніп еске алды. Соғыс басталды деген суық хабар естілісімен 18 жасында әскер қатарына алыныпты. Осылайша қанды қырғынға аттанған. 19 май күні Қазардан аттандық біз. 29 июнь күні Москваның түбіне бардық біз. 30 мың қазақ қырылған екен. Соның арасымен қарып барып шығып, арыға кеттік. Бір 50-60 километр жерде немістер тұр екен. 800 адам едік. Апарып бізді түнде осындай таң алдында жатыңдар, ұйықтаңдар деді. Соны ұйықтап қалып, мен жалғыз қалып бір, бәрі 800 адам бәрін алып кетті қасымнан. Офицерлер келді. Жалғыз өзім қалып қойып, төбенің басында жатырмын, білезім. Соны бір офицер келді, мен жетектеп апарып, бір ылдида зенитіне әртелелері бар екен. Оқырдық бір жағынан. Бір жағынан атыға атамыз жаңағы самолеттерді. Үш айдан кейін бір офицер келіп мені жаналып кетті. Танкөр пулеметке набат шығып қойды келеді бойға. Танкөр пулеметім маңдайынан жарылды келіп болды түсіп. Аман қалдық ананың астында, топырақтың астында. Соғыстың тұтқиылдан басталуы қаншама мыңдаған шаңыраққа қасірет әкелді. Әр шаңырақтың бір-бір асыраушысы көппен бірге майдан даласына ілесіп кете барды. Смағұловтар әулетінен қанды шайқасқа Қабақ атамен бірге әкесі Смағұл да аттанған еді. Әке мен бала Орынборға дейін бірге барып, екеуінің жолы сол жерден қағайырылған. Ұрыс алаңынан хат-хабарсыз қалған әкесі Белоруссияның Витебск облысында опат болыпты. Соғыстың салқыны сезілген осы сәт Қабақ атаның өмірінде ең ауыр да қайғылы кезең еді. Қанқұйлы майданда әкесінен айырылған жауынгер жеңістің оңай келмегендігін күрсіне еске алады. 40
2-ci dekabrdə soğuz məsuliyyətinə çıxdıq. Aral qalasını aldıq, bir aydan soğuz. Sonra deyin, Tuğla deyən qalanı aldıq. Zərbin apıravliyini, baron üstəyin apıravliyini deyildi. Qalılar, analar. Oğuzun ortaqları, 43-cü ildənin 19-cü fevral günü mən yaralandım. Yaralanqanda Qasımda bir qorşusun balası var. Komandir polkanı qoruyumuz var bizə. 5 metr altında jüretin et. Kön soğuk tarı zaman. Altında bir özelden etkəmiz. O ayakka soğuzup kütkən. Қар деген түрі жаман, мұны жерден келеді. Соны орыс бала, мен деп мен атам дейді, 15 метр жерде жатыр екен, неміс. Ой, тұқымы орқа, өлеміз ғой деді. Атта дедім, аттаған мен өліп баратырмын, үшім өлетін болдым. Атта анау, ананы артқан Құйды көріп сонан бізді үсінде. Мен қардың астына кіріп кеттім. Қолымды қардың астына тұрған деп атқанда қолымнан жараланды. Қабақ Смағұл Мәскеу, Тула, Ореол қалаларын азат етуге атсалысқан. Майдан даласында ауыр жараланған жауынгер Горький қаласындағы әскери госпитальда 9 ай жатты. Санаға дақ, көңілге қаяу қалдырған соғыстан қабақ ата 1943 жылы жаралы оралды. Елге келісімен өз мамандығы бойынша есепші қызметін атқарды. Бірақ шаруаға етене араласып кете алмапты. Ауыр жарақаты жылдар бойы тіршіліктің тұтқасын ұстауға кесірін тигізген. Осылайша 76 жыл отасқан жарына үйдің де, түздің де тірлігі жүктелген еді. Сол ауыр жылдар тұңғышы Гүлбаршын апаның әлі күнге көз алдында. Мен ес білгенде, апам сол бұғалтыр болып істейді екен. Атқа мініп, сол аттобыра менен жаңағыдай еңбек күніне сол дән әкеп жүргенін көзім көрді. Өте бір көпшіл адам, сосын қайырымы мол адам. Сондай барын аямайды, үйде жаңағы он тұрса, дермен тартады ол кезде апам дермен менен жүгері, жаңағы бейдай, барлық несін жарып, қайта дерменді тартып, шелекке салып қойса, сол шелектегі онда көп балалы үйге бер жіберді. Нау аштан өлейінді бәтір, көбінесе бір ағай барып, көп балалы қарабек ағай деген. Соның үйіне бер жіберетін келді. Менде жоқ деп айтпайтын өмірі. Біздің әкеміз бай болған, менде баймын деп жаңағы. Құрада қандай мал бар, соның бәрін қонаққа сойып тістейді. Енді көпшілдігі ғой, енді көпшіл, жаңа қонақ жайлылығы, сол қасиеттері бар енді. Мейірімділігі бір адаммен айқайласып, ұрысып, ондай сөзін есіткен жоқпыз. Сондай сабырлығына таңғалатын едік. Не деген сабыр, әлде қан кешіп, неше өлікті көріп келгеннен кейін бе екен деп. Сондай қиыншылықтың бәрін көргеннен кейін, жаңағыдай аштықты, жалаң аштықты бәрін көргеннен кейін шығар. Сондай сабырлы, мейірімді. Сол кезде мүмкін айтқан шығар өзіне өзі, елге жетсем аман. Сол жетім жесірдің бәрін сүйтерем, асырар ем деп, мүмкін алдына мақсат қойған шығар деп ойлаймын ғой енді. Соғыс ардагерінен өсіп өнген ұрпақтың өзі бүгінде үлкен әулетке айналып отыр. 10 баладан тараған 22 немере мен 29 шөбере қабақ ақсақалдың көз қуанышы, көңіл жұбанышы. Ұрпағы майдангермен мақтанады, ерлігін айтып марқаяды. Өз жерімізді қорғап қаламыз деп, бұл жерде ешқандай аяушылық болмауға тиісті енді. Сол үшін барлық өмірлерін сарп етті. Өмірден өткендері бар, аман-есен елге оралғандары бар. Соғысқа кіріп шығудың өзі бір батырлық, одан аман шығудың өзі. Енді бұқсының айтуы бойынша қанды қасап болған, жаңағыдай мыңдаған адамды соғысқа салып жібереді. Оның ішінен әйтеу Алла өмір беріп тірі шыққандары санаулы ғана дейді. Енді
sol kişilerin içinde bizim atamız da gitti o yönde. Batır Tulgalı deyip, ya bulmasa bir sportsmen, ya bulmasa bir yazışı akın deyip aytalmayız. Karapayım azamat, bırak bir artıkçılığı kişi peyildiligi, kişiye katı kelmeydindigi, sosun eşimge kıyanat jasamoğa, kerisinşe kömek jasauğa ımtılıp turatındığı. Sonsun aytuğa buladı. Uyada не көрсең ұшқанда соны ілерсің. Дәстүр мен салтқа берік бұл шаңырақта тәрбие мен бауырмалдық мәселесіне ерекше көңіл бөлінген. Сұрапыл соғыстың сұмдығы артта қалды. Қанды кезеңде көрсеткен ерлігі мен қаһармандығы үшін жеңіс солдаты Қызыл Жұлдыз, жеңістің 25, 30, 40, 50 жылдығы, КСРО қарулы күштеріне 60-70 жыл медальдарымен, маршал Жуков атындағы және ерлігі үшін ордендермен марапатталды. Қарияны 100 жаста деп айта алмайсың, сөзі орнықты, есте сақтау қабілеті мықты. Технологияның тамашасы смартфонды да меңгерген, заманауи құрылғыдан қазақ зиялыларының ән күйлерін тыңдайды, тіпті қосыла шырқап та берді. Құрманғазының күйін тыңдайын, Қазанғаптың күйін тыңдайын, жанада күйшілер бар. Солар тыңдайын, бәрім бірдей жаттығырлан. Ән салдым, есен майда. Сөз арасында абыз ақсақалдан ғасыр жасаудың құпиясын сұрадық. Бәрі де бір Алланың құдіретінде деп, ұзақ жасауын Тәңірдің үлкен сыйына балады. Алланың әмірі шығар деп отырмын. Алланың әмірі болмаса, адам жүз жасай бермейді ғой. Соған қарағанда бір Алла жәрдем беріп отырау деймін. Ұзақ жасауының құпиясы ешқандай ашуланбайды. Жұмыс істесе де өте қатты қиналып істемейді. Біз кейде пайда табамыз, ана жұмысты бітіріп тастайық деп өзіміздің қиналғанымызды білмей қаламыз. Бұл кісі де ондай жоқ. Барлығын уақытысымен бір сағат кетпен шабу керек па? Бір сағат кетпен шабады, сосын дем алады, барға қанағат тұтады. Қабақ ақсақал бертінге дейін кетпен шауып, орақ орып, бағбандықпен де айналысқан. Осыдан 30 жыл бұрын өз қолымен отырғызған жеміс ағаштары жапырағын кеңге жайып, ауланы жасыл желекке айналдырған. Ақсақал қолы қалт етсе, жеміс бағын аралап, таза ауамен тыныстауды әдетіне айналдырған. Тамыры тереңге бойлап, ұрпағымен жүз жасаған қариядан артық бақытты жан бар ма десеңші. Бүгінде майдангер ақсақал елдің осы күнгі тыныштығына, бейбітте, берекелі күндерге тәубе деседі. Я, тыныштықтан, амандықтан артық не бар? Бейбітшіліктің қадірін ұғынған ел осыны әсте естен шығармауы тиіс. Отты жылдар жаңғырығы жүректі сыздатса да, есімдерін тарихқа алтын әріппен жазып қалдырған аталардың ерлігі еш ұмытылмайды, жадымыздан өшпейді. Өйткені олар мәңгілік құрметке лайық.